Уралда 3-ші West Казинвест 2016 халықаралық инвестициялық форум өтті. Оған еліміздің батыс аймағындағы 500-ге жуық кәсіпорынның өкілдері мен алыс және жақын шетелдерден келген инвесторлар қатысты. Форум барысында Қазақстанда шығарылған өнімдер көрмеге қойылып, аймақаралық ынтымақтастықты дамыту, бірлескен кәсіпорындар құру мәселелері сөз болды. Сондай-ақ мұнай-газ, энергетика, машина жасау, ауыл шаруашылығы саласындағы әріптестікті арттыру жайы да талқыланды. Германия, Финляндия, Түркия, Қытай, Италия, Иран және Ресей елдерінің қаржылық ұйымдары мен даму институттары қатысқан халықаралық шара барысында жалпы құны 13 миллиард теңгеге инвестициялық келісім шарт жасалды. Италияның ABB компаниясы мен қазақстандық Орал Электро 1,5 миллиард теңгеге жаңа зауыт салуға уағдаласса, фин компаниялары Оралдан есік терезе шығаратын бірлескен кәсіпорын ашуға мүдделілік танытты. General Finland компаниясын Қазақстандағы мұнай-газ саласы, құрылыс материалдарын өндіру, азық-түлік өндірісі және машина жасау салалары қызықтырады. Біз бүгін қазақстандық компаниялардың бірімен келісім шарт жасастық. Есік-терезе шығаратын бірлескен кәсіпорын ашқымыз келеді. Жыл аяғына дейін инвестициялық бағдарламамызды әзірлеп, оны кезең-кезеңімен жүзеге асыратын боламыз. Бүгінгі шараға Батыс Қазақстан облысынан 68 кәсіпорын қатысып, өз өнімдерін ұсынды. Нәтижесінде елімізге келген шетелдік компания өкілдері өңірдің инвестициялық әлеуетімен жан-жақты танысуға мүмкіндік алды. Құны 13 миллиард теңге болатын 13 меморандумға қол қойылды. Соның аясында келешекте машина жасау, ауыл шаруашылығы, логистикалық орталық құру, тұрғын үй құрылысын жүргізу секілді экономиканың сан түрлі саласына инвестиция тартамыз деген сенімдемін.